Армысыз хабар арнасында жаңалықтар, студияда Гүлназ Ауданбаева, алдымен ақпараттарға шолу жасап шығамыз. Тарихи жетістік қазақстандық Елена Рыбакина әлемдік рейтингтегі көрсеткішін жақсартты. Саяси дода аяқталды, мәжіліс пен мәслихаттар сайлауының нәтижесі туралы сарапшылар қандай пікірде? Төрлет, Наурыз, Самарқанның көктасы еріді деген ұғым жайлы не білеміз? Израиль тарапының бастамасымен мемлекет басшысы Израиль президентімен телефон арқылы сөйлесті. Ицхак Герцог Қасым Жомарт Тоқаев пен Қазақстан халқын алдағы Наурыз мейрамымен және қасиетті Рамазан айының басталуымен құттықтады. Мемлекет басшысы Израиль президентіне құттықтау үшін алғыс айтып, Песах мейрамы қарсаңында Израиль халқына амандық пен бақ береке тіледі. Сондай-ақ президенттер екі елдің сауда экономикадағы ынтымақтастығын нығайту перспективаларын талқылады. Екі жақты тауар айналымының көлемі арта бастағаны, мәдени гуманитарлық байланыстарды нығайту маңызы жайы сөз болды. Сондай-ақ бүгін мемлекет басшысы елімізге бөлшек сауда салығын қайтару туралы заңға қол қойды. Бұған дейін салық кодексіне енгізілген түзетулерді сенат мақұлдаған. Ендігі нормативтерге сай бөлшек салықты жұмыскерлер саны 200 адамнан аспайтын, жылдық табысы 2 миллиард теңгеге дейінгі кәсіпкерлер қолдан алады. Салық ставкалары жеке тұлғаларға сатқан кезде 4% заңды тұлғалар мен мәмілелер үшін 8% болып белгіленді. Мемлекет басшысы Қазақстан Республикасының ақпараттық доктринасын бекіту туралы жарлыққа қол қойды. Доктрина ақпараттық коммуникациялық салада мемлекеттік саясатты қалыптастыруда және қоғамдық қатынастарды дамытуда негізгі құжат болады. Үкімет 3 ай мерзімде оны іске асыру жөніндегі іс-қимыл жоспарын әзірлеуі тиіс. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің дерегіне сай доктринаны іске асыру жалған ақпаратқа қарсы іс-қимылдың мемлекеттік тетігін жетілдіруге, стратегиялық коммуникациялардың тиімді жүйесін құруға және қазақ мәдениетінің жан-жақты дамуы мен Қазақстандағы азаматтық бірегейлікті нығайтуды қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Тағы бір ақпарат, қазақстандық теннисші Елена Рыбакина тұңғыш рет Индиан Уэллс турнирінің жеңімпаз атанды. Бұл жеңісімен бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаев құттықтады. Біздің спортшымыз асқан шеберлігін жеңіске деген мұқалмас ерік жігерін спорттағы жоғары мәдениет үлгісін көрсетті. Елена әлемдегі үздік корттарда жаңа жетістіктерге жете береді деп сенемін, деді президент. Айта кетейік, қазақстандық теннисші осы жеңістен кейін әлемдік рейтингте 7-ші сатыға көтеріледі. Жарыс жоғары деңгейде өтті. Мені қолдаған жанкерлерге алғыс айтамын. Екі апта бойы аянбай тер төгіп, бас жүлдеге ұмтылдым. Алдағы жылы да осы жарысқа қатысып, жетістігімді қайталауға тырысам. Өйткені бұндағы атмосфера ұнайды. Нағыз теннис мерекесі. Кешегі сайлау бұрынғыдан өзгерек. Экзит полдың нәтижелері бойынша 6 партия парламент көтеді. Былтыр енгізілген нормаға сай ең төменгі дауыс межесі 7-ден 5%-ға қысқарған. Саяси науқанда 54,19% қазақстандық өз таңдауын жасады. Сайлау шынайы әрі еркін болғанын 700-ден астам халықаралық байқаушы және партиялардың 40 мыңға жуық өкілі мақұлдады, дейді сарапшылар. Бұрынғыдай 80% деген нәрсе ол тарихтың еншісіне қалды. Қазіргі кездегі біз нағыз жаңа шынайылыққа, жаңа реалияға келіп отырмыз. Өзін оппозициялық партия деп парламенттік қабырғасына өте алмай жүрген ЖСДП-ның өзінің мына қабырғаға ілініп тұрғаны, ауыл партиясының келгені қазір міне үлкен күш екенін көрсетіп отыр. Саяси бәсекені еркін ағымға жіберіп отырмыз. Орталық сайлау комиссиясының алдын ала қорытынды дерегіне сүйенсе, елдегі сайлаушы ретінде тіркелген азаматтардың 54,19% дауыс берген. Аймақтардағы белсенділік бойынша Сыр өңірі көш басында, екінші солтүстік Қазақстан облысы тұр, онда 65,25% азамат дауыс берген. Үшінші орындағы Жамбыл облысында 65,21% электорат өз таңдауын жасаған. Науқанға қатысқан қазақстандықтар арасында ең төменгі белсенділік танытқан Алматы қаласы.
Сондай-ақ, күні кеше дауыс беру кезеңінде сайлау заңы 25 рет бұзылған. Бұл туралы бас прокуратура өкілдері хабарлайды. Заңға қайшы 8 жағдай Алматы облысында, 5 дерек солтүстік Қазақстан облысында анықталған. Өзге өңірлерде 1-2 жағдайдан болған. Сайлау заңы қатаң сақталған облыстарда бар. Ішкі істер министрлігінің мәліметінше жалпы елдегі және сайлау учаскелеріндегі жағдай тұрақты болған. Қоғамдық тәртіпті бұзғандар жоқ. Төрағалардың актілеріне сәйкес сайлау учаскелерінен барлығы 57 азамат шығарылды. Астана қаласы бойынша 21, Ақтөбе 8, Қарағанды 7, Алматы Қызылорда 4-еуден, Ақмола солтүстік Қазақстан, Алматы қаласы Жамбыл 2-еуден, Шымкент, Түркістан, Павлодар, Жетісу, Ұлытау облыстарында 1-еуден. Жалпылай айтсақ, дауыс беру кезінде кедергілер мен қиындықтар болған жоқ. Сайлау учаскелерінің бәрі жауапкершілікпен жұмыс істеген. Ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымындағы парламенттік ассамблея миссиясының өкілдері осылай дейді. Шанхай ынтымақтастық ұйымы миссиясының өкілдері де Қазақстандағы сайлау ашық әрі әділ өтті деп бағалайды. Ұйым байқаушылары еліміздің саяси жүйені демократияландыру жолында елеулі қадам жасап жатқанын атап өтті. Тамады елдерінен келген 200-ге жоқ байқаушы да саяси науқанның сайлау заңына сай өткенін айтады. Бас сұққан әр сайлау учаскесінде жағдаймен жіті танысуға кедергі болған жоқ дейді олар. Түркі мемлекеттер ұйымы атынан келген байқаушылар да Қазақстандағы сайлауға оң баға берді. Of the Republic of Kazakhstan. Учаскелердің ашылуы ұлттық заңнама талаптарына сәйкес іске асырылды. Жалпы біздің миссия 32 сайлау учаскесіне барды. Біз тиісті мониторинг жүргіздік және оның барысында елеулі кемшіліктер болған жоқ. Атап айтқанда, сайлауды ұйымдастыру мен өткізу заң талаптары аясында өтті. Мәжіліс пен мәслихаттан жастарға көп орын беру керек. Осындай ұсыныстымен жастар үні жас кандидаттарды қолдау блогының өкілдері бүгін есеп беру мәслихатын өткізді. Осыдан бір ай бұрын құрылған топ 18 наурызға дейін 100-ден астам жас кандидатқа ақпаратты қолдау көрсеткен. Енді соларды саясат сахнасынан көргісі келеді. Өйткені жастар үшін 30% квота ғана емес, едәуір басымдық берілу керек дейді блог мүшелері. Өйткені 30-40 жылдық тәжірибесі болмаса да, әрқайсысы өз саласының маманы, осылайша депутаттық корпус жасарып, парламентке жаңа леп келеді деп сенеді. Биыл жастар өте көп болды, мысалы 35-ке дейін дедік, соның өзі де жақсы әсер етті негізі барлығы дерлік. Жастар өте белсенді, мықты. Біздің қолымыздан тек қана ақпаратты қолдау болды. Мысалы, бізде мысалы блоктың бір белгілі бір бюджет жоқ қой. Біз бір ғана көзқарастағы немесе бір ғана бір партиядан емес, әр түрлі партиядан болды. Жеке мандат бойынша қатысқанда жастар біздің жастар үнімен бірге осы блокқа мүше болды. Өзге ақпаратқа ойсайық, ArcelorMittal Теміртау компаниясына 16,5 миллион теңге көлемде айыппұл салынды. Техникалық реттеу және метрология департаментінің мамандары кәсіпорында тексеріс жүргізіп, кеншілердің ескі қондырғыларымен жұмыс істеп келген анықтаған. Бір ғана өлшеуіш құрылғылардың 90-ға жуығының сақталу мерзімі әлдеқашан өтіп кеткен. Ол аздай, көпшілігі мемлекеттік стандартқа сай келмейді. Ал бұл еңбек қауіпсіздігіне тікелей әсер ететін фактор дейді. Қостанай облысының оңтүстігіндегі өзендерде мұздың көбесі сөгіліп, сең қозғала бастады. Ал солтүстікте қар әлі қатып жатыр. Әзірге тек Сары Торғайдың арнасынан асып тасу қаупі бар. Сол себептен өзендердің деңгейі бақылауға алынған. Құтқарушылар алты аудандағы өзендердің қауіпті 15 аумағында мұз жаруға кірісіп кетті. Ал Ақтөбе облысында су басқан ауылдарда келген шығынның көлемі анықталып жатыр. Арнайы құрылған комиссия мүшелері тасқыннан зардап шеккен үйлер мен қора қопсын аралап жүр. Тек Қобда ауданында 101 үй су астында қалғаны белгілі. Еріктілер жомарт жандардан жиналған киім кешек, төсек орнын, азық түліктің алғашқы легін бірнеше көлікке тиеп, зардап шеккендерге апарып берді. Еліміздің оңтүстігінде көктемгі егіс қарқын алды. Биыл Түркістан облысында 860 мың гектар жерге ауыл шаруашылығы дақылдары егіледі деп жоспарланған. Көктемнің әр күні жылға азық екенін жақсы білетін шаруалар жер жыртып егін салуға кірісіп кеткен. Түлкібас ауданындағы көктемгі дала жұмыстарын тілшіміз Жандос Жұмабек біліп келді.
Жердің жағдайын жақсы білетін дейхандар бейл топырақты алғал көбекен айтады. Бұл себілген дәннің тез тамырланып, өсіп жетілу үшін өте маңызды. Топырақ жұмсақ болғандықтан техникаларда тоқтаусыз жұмыс істеуде. Бірнеше жылдан бері егіншілікпен айналысатын Досбол Тілепбергеновтің 200 гектар жері бар. Шаруа оның 70 гектарына былтыр күздік бидай сепкен. Биыл 40 гектарға арпа, қалғанына мақсары мен жоңышқаның тұқымын егу жоспарлап отыр. Мақсары егуге шығып жатыр. Ауданнан арзандатылған жанар жағармай көктемге егіс алқаптарына уже беріліп қойды. Тұқымды өзімізге жетпейді. Сондықтан біз басқа аудандардан сатып аламыз оны. Түлкібас ауданында 65 мың гектарға жуық егістік алқап бар. Биыл соның 29 мыңына жоңышқа, 10 мыңына мақсары, 8 мыңына арпа егілмек. Ал жаздық бидайдың тұқымы 2,5 мың гектарға себілет деп көзделуде. Одан бөлек 1,5 гектарға көкөніс, 1200 гектар жерге картоп тұқымы егілмек. Қалғанына мал азығы дақылдар себілет деп жоспарлануда. Ол үшін мемлекет шаруаларға жеңілдетілген бағамен 3000 тонна жанар жағармай бөлген. Оны 4 айға реттеп әр ай-аймен 201 теңге мен 204 теңгенің арасында алып жатыр. Шаруалар толыққанды дайын, техникалар да керекті жанар егілетін тұқым түрлерін де дән дақылдарын да бәрін дайындап отыр. Егістікті әртараптандыруға сәйкес, биыл 317 мың гектарға дәнді және бұршақ дақылдары, 225 гектарға мал азығы, 126 мың гектарға картоп, көкөніс және бақша дақылдары егілмек. Жандош Мабек, Ерболат Әбіш, хабар, Түркістан облысы. Шымкенттіктер ұлыстың ұлы күнін этноауылда тойлап жатыр. Ұлттық нақыштағы шағын ауылда ұлттық ойындар мен түрлі іс-шаралар ұйымдастырылған. Сонымен қатар Наурыз мерекесі қарсаңында садақ атудан Азия біріншілігі өтіп жатыр. Толығырақ тілші материалында. 200 киіз үй тігілген этноауыл Наурыз мерекесіне орай салынған. Мұнда ұлттық нақыштағы көрме ұйымдастырылып, қолөнерден түрлі шеберлік сағаттары өткізіліп жатыр. Сонымен қатар еліміздің 20 аймағынан әкелінген қазақ үйлерде сол өңірдің тарихи мәдени құндылықтары қойылды. Кезіндегі сақ дәуірінің алтын бұйымдары және 19-шы ғасырдың аяғы мен 20-шы ғасырдың басында сыр қазақтарының, сыр әйелдерінің тұтынған күміс әшекей бұйымдары, қобыз аспаптары және домбыра аспаптарының түр-түрлері осы көрмеде халық назарына ұсынылып отыр. Фестиваль аясында ұлттық тағам түрлерін дайындайтын аспаздар арасында сайыс өткізілді. Сонымен қатар күрес, асық ату, тазы жарыстыру, садақ ату сынды ұлттық ойындар ұйымдастырылмақ. Мерекеге шетелден және еліміздің әр аймағынан ат тізгінін тартқан спортшылар мен балуандар арнайы келді. Қазақ бауырдош еліме үлкен-үлкен рахмет. Мұндай жарыстар екі елдің ынтымағын бекемдейді. Мұнан тысқарыда көптеген адамдар келді, басқа өлкелерден келді. Ким жақсы дайындық қылса, ким аракет кылса, о адам жеңет. Ойымдастырылған Наурыз тойына халық дән риза. Арнайы демалыс алып, осы бүгінгі күні келдік. Мына қазақ үйді аралап жүрміз. Жаңа жерде қазақ күресінен жарыс өтіп жатыр. Өте керемет, өте қуаныштымыз. Бізде қазір кезеңде басқа ұлттардан да келіп жатыр ғой. Соған байланысты біз өзіміз волонтерлар арасында оларға өзіміздің қазақи нақыштағы киімімізді қандай әдемі екенін, біздің Шымкенттен басталып жатқан екен қандай екенін көрсету үшін осылай киім киюді шештік. Этноауылда 2,5 мың литр көже дайындалып, келушілерге үлестіріліп жатыр. Жалпы шараға 20 мыңға жуық халық қатысады деп жоспарланған. Мерекелік шара 3 күнге ұласады. Мерей Байет, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатілла, хабар. Қазақтың дәстүрлі ұғымында Самарқанның көктасы еріген күн деген сөз бар. Жер босап, тоң жібейтін мезгілге қатысты айтылады. Ал Самарқанның нақ өзі немесе тұтас өзбек халқында мұндай түсінік жоқ. Дегенмен ежелгі әмір темір мемлекетінің астанасында көктастың бары рас. Шығыстың жаңа жылына оның қандай қатысы бар? Астарлы мәні неде? Ташкенттегі әріптесім Рауан Мыңбаев зерттеушілерден сұрады. Ұлыстың ұлы күні қазаққа ғана емес, өзбекке де тән мейрам. Алашапанды ағайын шығыстың жаңа жылына тыңғылықты дайындалады. Ең әуелі ауыл аймақта асар ұйымдастырылып, су жолдары тазартылады. Ұлттық асханасына келсек, ұн мен бидайдан жасалатын ерекше тағам бар. Қыз келіншектер оны 24 сағат бойы үлкен қазанда қайнатып, үзбей араластырады. Юртымызда Наурыз шуығы давам етті. Наурыз біздің халқымыз үшін ерекше мереке. Бұл күні бір-бірімізге құрметіміз артады. Ұлттық тағамыз мәләкті әзірлейміз. Оны дайындау кезінде ұйымшылдық, береке, бірлік ұғымдары насихатталады.
Ал Самарканда әйгілі көктастың бар арас. Көктем шыға аласа тау бейгіндегі мұз еріп, арасынан жасыл жарып шығат дейді этнографтары. Табиғатына бұсынатын сәтте ежелгі хандар да рақымшылыққа бет бұрып, кінәлілерді жазадан босатқан деген директор айтылады. Самарканның көктасының ереді деген сөз. Әмір Темір Қорағанидің адамдарды соттап, әбден қинап, неғыған кезіндегі жазаны жеңілдетіп, әбден мойнынан алып тастайтын кездер ретінде түсіндіреді. Онан кейін Ұлықбектің обсерваториясында жаңа наурыздың жаңарған күні болып есептелінеді. Бірақ бұл тек қазақы дәстүр пайымға сай ұғым. Көршімізде Самарқанның көктасы жібейді деген сөз мүлдем тілге тиек етілмейді. Ал жалпы наурызға қатысты құндылық ортақ. Бұл мейрам жыл басы әрі жақсылықтың нышаны іспеттес. Рауан Мыңбаев, хабар, Ташкенттен. Ұлыстың ұлы күніне орай еліміздің әр аймағында мерекелік шаралар басталды. Қысқа нұсқа тоқталсақ. Наурыз мерекесі қарсаңында Қызылордада мамандандырылған жаңа мектеп-лицей-интернат ашылды. 150 орынға лайықталған білім ұясының пән сыныптары заманауи үлгіде жабдықталған. Мұнда оқушылар 7-ші сыныптан бастап арнайы білім деңгейін саралайтын емтихан арқылы қабылданады. Дәл осындай мектеп сәуір айында Қармақшы ауданында ашылмақ. Журналистер қауымы ұлық мерекені сән салтанатымен атап өтіп жатыр. Астанадағы Қазмедиа орталығында бүгін әз наурыз тойланды. Киіздер тігіліп, қазақ ауылы бой көтерді. Әр ұжым оның ішінде хабар агенттігі де дастархан жайып келушілерге наурыз көжемен ұлттық тағамдарын ұсынды. Бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері түрлі спорттық ойындар ұйымдастырып, өзара жарысқа түсті. Ал өнерпаздар ән жырдан шашу шашты. Сонда яқы бүгін Орталық Азия халықтарының ән мен күйі қазақ радиосында өйледі. Ғасырдан аса тарихы бар төлі радиомыз бұйылғы Наурыз мейрамын ауқымды радио көпірмен атап өтіп жатыр. 8 мемлекеттің радио толқындары қазақ радиосының эфирінде бірігіп, мәдени байланысын нығайтты. Радио көпір барысында Монголиядағы қазақ радио станциясында қызмет істейтін қандастар үшін арнайы тарту жасалды. Еліміздің белсенді азаматтары Монголиядағы қазақ радиосына материалдық техникалық қолдау көрсететінін жеткізді. Наурызда таңды қарсы алу дәстүрі қайта жаңғырмақ. Күн мен түн теңесетін түнді хабар арнасымен бірге өткізіңіздер. Біздің ұжым көрермендер үшін таңға жайып Наурыз жаңа мега жобасын әзірледі. Арнай мерекелік шара 21 Наурызда сағат 19:00-ден 22 Наурыз таңғы сағат 6-ға дейін тікелей эфирде көрсетіледі. Әнби, театрландырылған қойылымдар, айтыс, спорттық сайыстар қамтылған, ұлттық әдет ғұрыптар қолөнершілер жәрмеңкесімен түркі тағамдар таныстырылады. Түсірілім алаңы ретінде Түркістан қаласы мен елорда таңдалған. Наурыздың 23 күні қасиетті Рамазан айы басталады. Осы тұста айта кетер бір жаңалық, енді еліміздегі мешіттерде көне түркі тілінде жазылған бабаларымыздың діни еңбектерінен де дәрістер өткізіледі. Бұл туралы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы Наурызбай Қажы Тағанұлы мәлімдейді. Бас мүфти президент тапсырмасына сай дәстүрлі исламды дәріптеу бағытында бірқатар жұмыс жүргізіп жатқан жеткізеді. Мысалы, жақында бабалар ізімен және Қазақ даласындағы мұсылмандық мектеп атты жаңа еңбектер әзірленген. Ал медреселерде оқитын шәкірттерге келешекте алаштану және тұлғатану пәндері оқытылмақ. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарымызды Хабар Ньюс YouTube каналынан және әлеуметтік желілерден көре аласыздар. Жақсылықта жолығайық. Наурыз құтты болсын.